Биыл елде екпе науқаны екі аптаға ерте басталды. Себебі коронавирус пандемиясы кезінде тұмау өршіп, салдары қауіпті болуы мүмкін. Маусымдық тұмауға қарсы алғаш боп вакцина салдырған денсаулық сақтау министрі. Тұмауға қарсы екпені бірінші болып елдің бас дәрігері Алексей Цой салдырды. Бұл вакцина бізге таңсық емес, Ресейдің Гриппол плюс өнімі. Оны Қазақстан жыл сайын тұрақты түрде қолданып келеді. Биыл 2 миллион 200 мың дозасы сатып алынған. Медицина саласының қызметкерлері, балалар мен қарт адамдар және диспансерлік есепте тұрғандарға екпе тегін салынады. Ал ақылы алушыларға 1 миллион дозасы тағы бар. Я стараюсь ежегодно вакцинироваться. Мен жыл сайын тұмауға қарсы екпені алуға тырысам. Тек бір жыл ғана ала алмай қалдым. Нәтижесін көріп жүрмін. Ауырған күннің өзінде жеңіл өтеді. Вакцинаның сапасына күмән жоқ. Тиісті зертханалық сынақтардан өткен. Қауіпсіз. Былтыр елімізде 430 мың адам тұмауратса, оның 60%-дан астамы 14 жасқа толмаған балалар. Сол себептен балабақша мен мектеп жасындағылар бірінші кезекте қамтылады. Оның үстіне коронавирус пандемиясы кезінде тұмау да күрт өршуі мүмкін. Сол себептен биыл екпе жылдағыдан ерте әрі көбірек салынады. Не үшін қазір жасалып жатыр? Вакцинадан кейінгі иммунитет 2 аптаның ішінде пайда болады. Сондықтан қазіргі тұмаудың маусымы келген кезде, жаңағы жоғарылаған кезде, сонда осал жанды адамдарымыз дайын болады. Ал коронавирусқа қарсы вакцина әзірге жоқ, сол себептен қауіпке қорған сақтық. Қазір елдегі эпидахуал тұрақты болғанмен әлемнің бірқатар елінде екінші толқын басталып та кетті. Сол үшін билік барынша қамданып жатыр. Қазан айынан бастап ПТР-тест жасау тәулігіне 60 мыңға дейін көбейтіледі.